Неге өмірімде кейбір проблемалар қайталана береді? Мысалға, қайта қарызға кіре беремін. Немесе өмірде көп еңбек етіп жатырмын. Мысалға, жұмыс істеп жүрмін, көп еңбек етемін, бірақ қызмет бабым өспейді. Немесе бизнес жүргізіп жүрмін, қолымнан келгеннің бәрін істеп жатырмын, бірақ табысым бір орында тұрып қалды. Немесе қарым-қатынас, маған үнемі бір түрлі жігіттер кездеседі, немесе маған үнемі бір түрлі қыздар кездеседі, немесе қарым-қатынасым дұрыс емес адамдармен. Неге қайталанады? Мен қолымнан келгенін істеп жатырмын, бірақ өзгермей жатыр. Бұл өте қазіргі өзекті мәселе. Енді бұл сұраққа жауап бермес бұрын айтып өтейін. Мен Нұрбаба, мен кәсіпкермін. Осы кәсіп саласында 20 жылдай уақыт жүрмін. Кәсіпте жүрген кезде мен өскім келді, дамығым келді, үлкен белестерді бағындырғым келді, көп ақша тапқым келді, успешный болғым келді. Сол кезде өте көп білімдер алып шапқыладым. Мен ойлайтынмын, тек білім алып еңбек етсем бәріне жетемін деп. Білімдерді алдым, бизнес дамыту үшін маркетинг, менеджмент сияқты бизнес инструменттерді үйрендім, применять еттім. Бірақ өсу болады, бірақ белгілі бір жерге келгеннен кейін бір тоқтап қалады, бір проблема қайтып келеді деген сияқты. Неге бұл өзгермейді деп мен өте көп ойландым, зерттей бастадым. Сол кезде мына мидың жұмысымен таныстым да, біздің миымыз, психикамыз қалай жұмыс істейді. Соны терең зерттегеннен кейін бұл нейрофизиология, нейробиология, психология, мышление деген тақырыптарды терең қозғағаннан кейін түсінікті болды. Қараңыз, неге сенің өміріңде проблема қайталанып жатыр? Хотя мен жаңа шешімдер қабылдап жатырмын, басқаша ойлап жатырмын, басқаша әрекет жасап жатырмын. Ол мына нәрсені түсінуіміз керек. Мына біздің санамыз бар, сана деген нәрсе. Қазір біз саналы түрде сөйлесіп отырмыз. Мен айтып жатырмын, осы жердеміз. Енді бізде бейсана деген нәрсе бар, подсознание. Бұл біздің компьютеріміз ғой, былайша айтқанда. Біздің 90% немесе 95% деп айтады қазір шешімдерімізді автомат түрде сол қабылдайды. Мысалға, бүгін қандай тамақ жедің таңертең? Таңертең үйден офисқа дейін, жұмысқа дейін қалай бардың, есіңде ма? Негізі қарап отырсаң, бүгінгі мен істеген нәрсемнің 90%-ын автомат түрде өзім істеп жібереткенмін да. Неге? Өйткені бейсаналық программа қалыптасып қойған солай. Мен бір 10%-ға ғана шешім қабылдаймын, осознанно да, саналы түрде. Олай болса, менің өмірде қайталанып жатқан проблемаларымды сол менің түпкі бейсанадағы жазылған программалар іске асырып жатыр. Осы жерден қарап көрейік. Енді ол қалай жұмыс істейді бейсана? Біз мысалға, сен қазір қасықпен тамақты алып жейсің. Саған проблема емес, аласың да жей бересің, нормально. Енді қарашы, кішкентай бала, нәресте, кішкентай бала жаңадан өмірге келді, қасықты ұстап енді үйреніп жатыр, ол қалай жейді? Ол аузын алып барады, беті басының бәріне жағады, төгеді, дірілдеп құлатады. Өйткені ол оны қалай жеу керек екенін нейрондық связьдар қалыптаспаған, ол енді үйреніп жатыр. Бірақ үнемі қайтай бергеннен кейін ол сөйтіп қалыптасып кетті. Біреу сол қолмен тамақ жеуі мүмкін да, сондай адамдар бар, солақай. Олар оң қолмен істей алмайды. Сол сияқты қазір сол қолмен тамақ жеп көрші. Қалай қиын. Сол сияқты тура біздің миымыз өмірде кез келген нәрсені өзі біріншілес істеп көреді да үйреніп алады. Содан кейін оны басқаша үйрету қиынға соғады кішкене. Мысалы, сол қолмен тамақ жеу қиын сияқты, сол сияқты. Получается, енді осы жерден бүткіл мәселе осы жерге тіреледі. Мен өмірге келдім, мен ештеңкені білмеймін, ештеңке істей алмаймын, мен не істеймін, осы әлеммен танысып жатырмын. Қарадым, ең бірінші анамды көрдім, менің ең жақын адамым ана. Анадан кейін әкені көрдім, бірінші бөтен адам әке. Солармен таныстым,
олардың қарым қатынастарын көрдім, қарым қатынасты үйрендім. Оказывается, осылай қарым қатынас жасау керек екен. Жақсы көруді солардан көрдім. Солардан не істесем де мен солардан үйрендім. Сол кезде мен олардың қарым қатынасына қарап отырып, мен не істедім? Қарым қатынас қалай болу керек екен деген, дұрыс болу керек дегенді мен жазып алдым өзім миыма. Ол қалыптасып қалды. Содан кейін қалай жақсы көру керек екенін үйрендім солардан. Бірақ ол дұрыс деп ойлаймын мен. На самом деле мен просто бірінші рет не көрдім, соны жазып алдым. Ақша деген тақырып бар, өте мен ол теманы жақсы көремін қозғағанды. Қазір ақша аз адамдарда, ақша жоқ көп адамда, мысалға 80% адамда халықта ақша кризис үнемі болады. Неге? Өйткені осы жерде ақша мен қарым қатынас деген нәрсе. Қазір ойлап көр, ақша деген сен үшін оңай ма, қиын келе ма? Ақша қолдың кірі ма? Ақша деген ол мүмкіндік па? Осы жерден ақ белгілі болады, бұл қайдан қалай пайда болды. Мен ең бірінші ақша дегенді көре бастадым отбасымда. Ақшаны. Сол кезде егер мен отбасымда ақша қиын болған болса, ақша келу қиын болған болса, ақша үнемі жетіспеген болса, әке-шешем қарызда жүрген болса, ақшаны еңбек етіп әке-шешем шаршап жүріп тапқан болса, мен соны көрсем, мен ақшаны туралы солай ойлай бастаймын. Ақша қиын келеді. Ақшаны табу үшін қиналуым керек деген нәрсені қалыптастырамын. Өмірде қиналу жолдарын сондай модельдің подсознание автоматически таңдайды. Немесе бай отбасы, ақша проблема емес, оңай келеді. Үнемі соны көрген болсам, өскенде де ол маған солай келеді. Өйткені байдың баласы бай, кедейдің баласы кедей. Көбінесе солай. Неге? Бұл осы үйреншікті нәрсе. Әрине болады, кедейден шыққан бала бай болатын, ол өзін өзгерткен. Жалпы айтайын деген нәрсем, ақша деген осындай осылай қалыптасады. Мен не істесем де, қанша жұмыс істесем де, қанша көп еңбек етсем де ақша ұзақ қиын келеді. Неге? Мен подсознамнан сөйтіп жазылған. Енді мен не істеймін, оны өзгертуім керек. Жаңағы сол қолмен қасық тұстасам, маған ыңғайсыздау келеді ғой. Бірақ үйренуге болады, дұрыс па? Оны білесің. Тура сол сияқты ақшамен де қарым қатынасын өзгертсем болады мен. Сол сияқты, например, қарым қатынас саласында сондай. Мысалға, жігіттер үнемі бір жігіттер келеді маған, жауапкершілік алмайтын, өңкей бұзақы, сондайлар келе береді маған деп айтады кейбір қыздар. Хорошо, енді ол неге ондай жігіттер саған келіп жатыр? Өйткені еркек қандай болу керек? Мен еркекті ең бірінші бала кезімде әкемді көрдім да сондай болу керек деп қалыптастырдым. Енді мен әкемнің шынайы қандай екенін қазір түсінемін да, ол қандай адам екенін. Бірақ бала кезде мен білмеймін ғой. Просто бір моменттер болды, ол ішіп келді, анам тұрды, солай болып жүрді. Мен сол кезде подсознаниеге жазып алдым, и өмірде сондай жігіттерді көріп отырамын. Мен саналы түрде вроде қарап тұрған сияқтымын, шешім қабылдап тұрған сияқтымын, бірақ подсознательно тартып жатырмын. Нормальный жігіт кездестіру үшін не істеуім керек? Бейсанадағы мына программаны өзгертуім керек, көзқарасты. Түсінікті ғой. Осылай өмірімде егер бір нәрселер қайталанып жатса, осы түпкі проблеманы түсінсем, өзгертсем, қана өзгере бастайды. Осы жерден енді қарап көр. Өміріңнің қай сферасы сенде ақсап жатыр? Мысалға, қарым қатынас, денсаулық, ақша, бизнес болсын, жұмыс, қызмет бабы, шығармашылық деген сияқты тағы қандай саласы ақсап жатыр? Қарап көр. Содан кейін қара, не үшін ол ақсап жатыр? Өткен шақты қара. Әр өмірдің саласын өзгертуге болады. Сол үшін осы жерде егер өмірдің бір саласында құлдырау болып жатқан болса, ол жерде бір сценарий бар, өткен шақтан қалыптасқан. Жаңағы айттым мен сізге. Сценарий деген нәрсе сол өткен шағымда болған оқиғаларды да менің миым жазып алады өзіне. Тура өзіне қайтып жазып алады сол болған оқиғаларды. Содан кейін сол қайталана береді. Ол мысалға қандай? Мен бала кезде үнемі мені тастап кететін еді. Мен жалғыз қалатын едім, өзімді жалғыз тастанды сезінетін едім.
иә. Бала кезде көбінесе болады сондай көп адамдарда. Больницаға мысалға кішкентай бала ауырған кезде больницада жатады жалғыз өзі, мысалға жатқызып қояды, әке шешесін көрмейді. Бала түсінбейді, мені тастап кетті дейді да, сол сезімді, эмоцияны жазып алады. Бірақ өскеннен кейін өмірде түсінбейді өзінен өзі. Елдің бәрі мені тастап кете береді, лақтырып кетеді деген сияқты. Неге? Ол да сценарий жазып алған. Ми бір нәрсені үйреніп алса өткен шақта, соны қайталай береді. Мидың сондай бір жұмысы бар. Енді сол үшін бұл жерде не істеу керек? Сен өзіңнің өміріңді өзгерте аласың, просто қарайсың. Өмірімнің қай саласында менде өмірім өзгермей жатыр, сол салада не болып жатыр? Неге ол қайталанып жатыр? Соны көреміз. Содан кейін ары қаратай бұны еске түсіруге болады. Енді осыны қалай өзгертеміз? Иә, осыларды қалай өзгертеміз? Ең бірінші мен оны анықтауым керек. Иә, мысалға қарым-қатынас үнемі болмай жатқан болса, соңғы қарым-қатынастарда не болды, соны қараймын. Содан кейін соның сезімдері болады бұл жерде көбінесе. Сол сезімдер арқылы балалық шақтаған еске түсіруге болады. Бұл жерде арнайы инструменттер бар. Ақша мысалға ұзақ қиын келеді, ақша қолымда тұрмайтын болса, не істеймін мен? Просто аламда ақша деген мысалға бір жапырақ қағаз алам, ақша деп жазамда, просто отырып ақша қатысты қандай ойлар келеді түгел жазып отырам. Мысалға ақша, халықта ақша жоқ деген нәрсе, например, да, ойыма келді. Содан кейін мен ол ойды қайдан келді, мысалы өзімнен сұрасам, расслабиться етіп, тынышталып өзімнен сұрасам, есіме түседі. Самый главный, ең бірінші мен соны көре алсам, содан кейін оны өзгерте аламын. Сол сияқты кез келген өмірдің саласын көруге болады. Енді осы жерде самый главный түсінген болсаң, осы жерде ары қаратай келесі видеоларда мен осы туралы айтатын боламын, қалай істеу керек. Даже егер сен өзіңді осы жерден бір көрген болсаң, өзіңдегі бір проблема қайталанып жатқан, маған разборға келсең болады. Мен кәсіпкерлермен жұмыс істеймін. Кәсіпкерлерді осылай терең анализ жасаймын, разбор жасаймын. Содан кейін соның өмірінде болған жаңағы қайталанып жатқан проблемалардың түбірін анықтаймын. Содан кейін соны арнайы техникалармен жұмыс істейміз, көрсетемін. Содан кейін өзгереді. Мысалға, Әділ деген кәсіпкер бір айдың ішінде продажасын 5 есе өсірді. Продажа жүрмей тұрған деген сияқты. Сол сияқты өте көп. Маған мені каналыма жазыл, подписка жаса, разборға жазыл. Келесі видеоларда да мен осындай ақпараттармен бөлісіп отырамын. И лайк басуды ұмытпа. Ойларың болса комментарийға жаз. Мен кейін сұрақтарың болса комментарийға жаз, кейін жауап беретін боламын. Келесі видеода кездескенше.